Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Бүгін кезекті дәрісімізді бастаймыз. Экономикадағы математика пәнінен тақырыбымыз экономиканың қолданбалы модельдері, ресурстарды қолданудың тиімділігі, сызықтық бағдарламалаудың транспорт есебі. Көп жағдайда көлік есепті деп те айтып жатамыз. Жоспар, сызықтық бағдарламалаудың транспорт есебі, транспорт есебінің алғашқы таяныш жоспардың табу әдістері. Есептің қойылымы математикалық моделі. Яғни бұл жерде A1, A2, AN жабдықтаушылардың жинақталған жүкті V1, V2, VN тұтынушыларына тасымалдау керек болсын. Бұл жерде бізге мыналар белгілі болсын. Жүктің әрбір жабдықтаушыдағы мөлшері, қоры, яғни кішкентай A1, A2, AN, әрбір тұтынушы қажет жүктің мөлшері V1, V2, VN, үшінші әрбір жабдықтаушылардың әрбір тұтынушыларға жүктің жеке дара бір бөлігін тасымалдаудың шығыны, бағасы S, E, G. Әдетте тасымалдау шығынын матрица түрінде беріледі, яғни S тең S, E, G, M тең N деп матрицалық түрде жазуымыз керек. Есептің математикалық моделін түзу үшін X, E деп E жабдықтаушыда G тұтынушыға тасымалданатын жүктің мөлшерін белгілейік. Әдетте транспорт есебінің шарттарын мына төмендегі кесте арқылы жазған қолайлы болады, ыңғайлырақ болады. Яғни бірінші бағанға жабдықтаушыларды, екінші бағанға, яғни қатарымызға V1, V2, VN тұтынушыларымыз, соңғы бағанда қорларымыз, қанша қор бар. Сонсоң тұтынушыларға қажеттілігі V1, V2, VN қанша қажет екені көрсетілген. Мынау S1, S1-де 2, 1-де N деген, яғни сол бір бірлігін жеткізуге кететін шығынның мөлшері. Бұл кестені есептің негізгі жоспарлау, яғни үлестіру кестесі деп атайды. Транспорт есебінің мақсаты барлық қор толығымен тасымалданатын, әр тұтынушының қажетін толық қанағаттандыратын, транспорт шығыны ең аз болатын жүк тасымалдау жоспарларын түзу қажет. Егер есептің берілуі бойынша барлық жабдықтаушылардағы жүк қорларының мөлшері мен барлық тұтынушылардың қажеттіліктерінің мөлшері тең болса, яғни қосынды I тең 1-ден N-ге дейін AI, қосынды G тең 1-ден N-ге дейін VG шарт орналатын болса, онда мұндай есепті транспорт есебінің жабық түрі, жабық трансферсі деп атайды. Егер бірінші шарт орындалмаса, онда оны ашық транспорт есебі деп атайды. Транспорт есебінің математикалық моделі былай жазылады. Берілген F тең I тең 1-ден N-ге дейін, G тең 1-ден N-ге дейін, S, E, G, X, E, G минимум. Яғни біз аз шығын жұмсап, тұтынушылардың қажетін өтейтіндей шығынын жеткізіп беруіміз керек қорларды. Мақсат функциясына минимал мәні беретін, және мына G тең 1-ден X, N тең A, E, G, G тең 1-ден N-ге дейін X, E, G тең V, G, X, E, G 0-ден үлкен немесе тең 3-ші, 4-ші, 5-ші шарттарды қанағаттандыратын X тең X, E, G жүк тасымалдау жоспарын табу қажет негізгі мақсатымыз. Бұл жерде 3-ші шарт барлық жүк толығымен тасымалдану керек екенін білдіреді, ал 4-ші шарт тұтынушылардың барлық қажеті толығымен қанағаттандырылуы тиіс дегенді білдіреді. Анықтама 3-ші және 4-ші теңдеулер жүйесінің матрица түрінде анықталған кез келген теріс емес X тең X, E, G, M, N түріндегі шешімін транспорт есебінің жоспары деп атайды. Транспорт есебінің оптимал жоспары деп 2-ші функцияға минимал мән беретін X тең X, E, G жоспарын айтады. 1-ші термеміз бұдан шығатын транспорт есебінің шешімі бар болу үшін бірінші шарттың орындалу қажетті және жеткілікті, яғни кез келген жабық транспорт есебінің шешімі бар болады. Егер транспорт есебі бірінші теңдік орындалмайтын болса, онда есепке жалған жабдықтаушылар немесе жалған тұтынушылар ендіру арқылы бірінші теңдік орындалатын түрге келтіреміз. Ол былайша іске асырылады. Бірінші, егер I тең 1-ден M-ге дейін AI үлкен G тең 1-ден N-ге дейін VG болса, онда есепке VN плюс 1 I тең 1-ден M-ге дейін AI қосындысы
шегереміз G-тең бірден әңге дейін VG түріндегі жалған тұтынушыны ендіріліп, және бұл кезде тасымалдау шығындары нөлге тең деп есептеледі. Яғни жалған тұтынушы, жалған қорды енгізген кезде оның барлығын нөл деп жазып қоямыз. Яғни С, И, Н плюс 1 тең 0. Егер де мынау G-тең бірден әңге дейін AI кіші немесе G-тең бірден әңге дейін VG болса, онда есепке AM плюс 1 түріндегі жалған жабдықтаушы ендіріледі. Және сәйкес тасымалдау шығындары нөлге тең деп есептелінеді. Анықтама: транспорт есебінің алғашқы таянш жоспары айнымаған деп аталады, егер оның оң элементтерінің саны m плюс n минус 1-ге тең болса, ал қалған элементтері нөлге тең болса, ал кері жағдайда оның оң элементтерінің саны m плюс n минус 1-ден кіші болса, онда айнымаған деп аталады. Егер транспорт есебінің берілгені мен оның алғашқы таянш жоспар жоспарлау кестесінде жазылған болса, онда осы жоспардың оң элементтеріне сәйкес келетін торкөздерді жабық торкөздер деп, ал қалған торкөздерді бос торкөздер деп атайды. Айнымаған таянш жоспарға n плюс n минус 1 жабық торкөз сәйкес келеді. Бұл шарт орындалмаған жағдайда біздің есебіміздің шығуы қате деп есептелінеді. Айнымаған болған кезде транспорт есебінің алғашқы таянш жоспарын табу әдістері. Транспорт есебінің алғашқы таянш жоспарын табудың бірнеше қарапайым әдістері бар. Оларды жеке дара қарастырайық. Бірінші, солтүстік батыс бұрыш әдісі. Осы әдісті пайдаланып, X, Y-дің мәнін анықтау сол жақтағы ең жоғарғы торкөздерден басталады. Бұл географиялық картадағы солтүстік батыс бұрышына сәйкес келеді. Ең алдымен осы торкөздегі X, Y, G-дің мәнін мына формуламен табамыз. X, Y, G-тең минимум A, Y, V, G. Осы тұрғыдан егер A, Y кіші немесе V, G болса, онда X 1:1 тең A1 болады, және барлық X, Y, G тең 0, мұндағы G бірден M-ге дейінгі. Бұл бірінші жатық жолдың қалған торкөздерінің бұдан кейінгілерге зерттеуден шығарылып тасталатынын көрсетеді. Оның үстіне бірінші тұтынушының қажеті A, Y, G-ге кемейді. Егер A, Y, G үлкен V, G болса, онда X, Y, G тең V, Y болып, барлық X, Y-лер тең болатын және бірінші тік жол шығарылып тасталынады. Дәл осы жолымен кестенің қалған торкөздері де толтырылады. Осы процестің ең ақырғы қадамында жабылмаған бір тік жолмен бір жатық жол қалады. Осы екеуінің қиылысында тұрған торкөз жабылғаннан соң алғашқы таянш жоспарын анықтау процесі аяқталады. Егер табылған жоспардың оң элементтерінің саны m плюс n минус 1-ге тең болса, онда ол айнымаған, ал кері жағдайда айнымаған деп есептелінеді. Мысалы көрсетейік, яғни транспорт берілгені мына жоспарлау кестесінде орналасқан болсын. Мына жерде A1-де қажетті қор 40, 20, 35, 25, A4 4 жабдықтаушыда осынша қор бар. V1, V2, V3, V4 тұтынушыларына қажетті 30, 60, 20, 10 деген ең төменгі неде тұрған, қатарда тұрған екеуін қосып шығамыз, яғни 30-ға 60, 90, 10, 120. А мына қорларымыз саны 40, 20, 60, 95, 120. Яғни біздің тұтынушыларымыздың қажетін жабдықтаушыларымыз қанағаттандырды. Бұл жабық есеп деп аталады. Енді солтүстік батыс бұрыш деп жаңа солтүстік батыс бұрышынан басталып тұрған неге сәйкес келетін қанша шығын керек болып тұр бізге? B1 тұтынушы қанша керек? 30. A1 неден алды ол 30-ды? Енді A1 тұтынушысында қанша қалды? 10 қалды. 10-ды V2 тұтынушысына берді. Соманен A1 тұтынушысында қалғанында жоқ уже 4 пен 3-тің тұсына сызықша қоямыз, немесе 0 белгісін қойсақ та болады. Келесі V2 тұтынушысына қанша керек еді? 60 керек еді. Оны A2 тұтынушысынан алады. Оны A2 тұтынушы 20 ғана бар, сол 20-ны жаздық екіншіге. Соман A2 тұтынушысында қор жоқ. Одан соң A3 тұтынушысына өтеміз. Бізге керегі 60, бияқта бары 35, соның 30-ын алдық. Сонымен V2 тұтынушысы қанағаттанды, 60-ын өзіне қажетін алды. 5, қалған 5-ті V3 тұтынушысына берді. Сонымен A3 тұтынушысында қорында қор қалған жоқ. Сонымен V3 тұтынушысына керегі 20, оны A4 тұтынушысында 25-тен 15-ін алды. Сөйтіп V3 тұтынушысы қанағаттанды, қалған 10-ды V4 тұтынушысына берді. Сонымен осылай таратып шықты. Енді бұның шығынын есептейтін болсақ,
жаңа қойылған шығынды 30, 10, 20, 30, 5, 15, 10 матрицалық түрде мына X матрицасы түрінде мына түрде болды. Осы табылған жоспардың жабық тортакөздердің саны M плюс N минус 1, 4 плюс 4 минус 1, 7-ге тең. Яғни табылған алғашқы дайыншы жоспары айнымаған. Осы жоспардағы жүк тасымалдаудың жалпы шығын есептеу үшін әрбір жабық тортакөздердің төменгі жағарғы бұрышына тұрған элементтерін көбейтіп, қосамыз 575 екенін алып тұрмыз енді. Бұл әдіс бойынша алғашқы таянш жоспарды анықтағанда жүк тасымалдау тарифі ескерілмейді. Сондықтан әрине табылған жоспар оптимал шешімнен анағұрлым алшақта тұруы мүмкін. Оны анықтау үшін егер жоспарды анықтау барысында жүк тасымалдау тарифін ескерер болсақ, оның нәтижесінде оптимал жоспар жақынырақ таянш жоспарды табуымызға аларымыз сөзсіз. Келесі осыған ұқсас минимал элемент әдісі бар. Енді бұның осы тапқан шешіміміз оптимал шешім екенін анықтайтын потенциалдар әдісі дегені бар. Оны келесі сабақта немесе практикалық сабақ уақытында айтып түсіндіріп өтеміз. Енді бүгінгі лекциямыз, дәрісіміз бойынша бақылау сұрақтары, тасымалдау есебінің экономикалық математикалық моделін келтіріңіз, тасымалдау есебінің жоспары қандай, жалпы қосынды шығын қалай өрнектеледі, сұраныстар бойынша шектеулер баған бойынша баланс теңдеуін жазыңыз, тасымалдау есебінің экономикалық моделінің ерекшеліктерін айтыңыз. Осындай сұрақтарменен бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.